үкімет басшысы олжас бектенов дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы еуропалық өңірлік бюросының директоры ханс Крюгемен кездесті тараптар денсаулық сақтау саласындағы орнықты даму мақсаттарына қол жеткізу жөніндегі бірлескен жұмысын талқылады 2024-2025 жылдарға арналған екі жылдық ынтымақтастық туралы келісім шеңберінде қазіргі уақытта денсаулық сақтау қызметтерімен жаппай қамтуға қол жеткізу халықтың денсаулығын жақсарту және кадрлық әлеуетті арттыру мәселелеріне ерекше назар аударылуда бірлескен жоспарлы жұмыстың соның ішінде техника және сараптамалық қолдаудың нәтижесі халықтың тыныс алу қан айналымы жүйесі аурулары мен сырқаттанушылық сондай қадірлі қатерлі ісіктерден болатын өлім жітім деңгейінің төмендеуі болды кездесу қорытындысына сәйкес медициналық қызметтердің сапасын арттыру бойынша алдағы жұмысты күшейту бағыттары атап өтілді